Астанада 12-ші Еуразиялық медиафорум өз жұмысын басады. Жыл сайын өткізілетін халықаралық шара осыдан 13 жыл бұрын Қазақстанда құрылған халықаралық саяси емес ұйым болып табылады. Форумның мақсаты шығыс пен батыс арасындағы ынтымақтастықты дамытуға ықпал жасау. Айта кетейік, бүкіл әлемнің медиа сарапшылары бас қосатын Еуразиялық медиафорум өткен жылдан бастап Астанада өткізіліп келеді. Форум алаңына 12 жылда әлемнің 60 елінен 5000-нан астам қатысушы келіп, шара жұмысын 500-ден астам қазақстандық және шетелдік бақ жариялап көрсетеді. Ал биыл мұнда әлемнің 46 елінен 600-ге жоқ делегат қатысудан. Әлемнің азулы саясаткерлері, сарапшылары, экономистер мен журналистерінің қазақ жеріндегі кезекті кездесуде халықаралық және аймақтық деңгейдегі мәселелер, Сирия мен Украинадағы ахуал қызу талқыланады. Форумда алғашқы болып сөз болған Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы Әділбек Жақсыбеков елбасының форум қатысушыларына арналған құттықтауын жеткізді. Сердечно приветствую участников сегодняшней конференции. За эти сегодня процесс евразийской интеграции. Еуразиялық интеграция үдерісі бүгінде дамудың мүлде жаңа кезеңіне шықты. Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы тарихи шартқа 2014 жылы мамырда дәл осы жерде Астанада қол қою жоспарлануда. Бүгінгі форум күрделі халықаралық саяси жағдай тұсында өтіп отыр. Соңғы айларда көптеген оқиғалар этносаралық татулықты сақтаудың маңыздылығын тағы да көрсетіп берді. Бұл үдеріске Қазақстан өзінің бейбітшілік пен бірлікті қамтамасыз ету жөніндегі оң тәжірибелеріне сүйене отырып лайықты үлесін қосып келеді. Елде бүгінде Қазақстанның 2050 жылға дейінгі дамуының стратегиясы қызу жүзеге асырылуда. Ұлтаралық және конфессияаралық келісімді нығайту, татулық, бірлік, тұрақтылық оның негізгі басымдықтары болып саналады. Медиафорум аясындағы сындарлы сұхбаттар өзара түсіністік пен сенімді одан әрі нығайтуға септігін тигізеді деп сенемін. Сіздердің жұмыстарыңызға жеміс және баршаңызға табыс тілеймін. Форумның пленарлық отырысында ақыш және Иран бейбітшілік пе бітім бе деген тақырып талқыланбақ. Ал жеке сессиядағы Сириядағы әрекетке кім жылынып жүр? Украинадағы дағдарыс еуразиялық интеграция атты тақырыптары сөз болады деп күтілуде. Айта кетейік, еуразиялық медиафорум аясындағы тақырыптар талқысы ертеңде жалғасады.